Қазақстан инжиниринг ұлттық компаниясының экс-топ-менеджері, Астана мен Алматы қалалары әкімінің орынбасары қызметін атқарған Қанат Сұлтанбеков сот үкімімен 10 жылға бас бостандығынан айырылды. Қылмыстық істер бойынша ауданаралық мамандандырылған әскери соты Қанат Сұлтанбековке қатысты істі бір айдан астам уақыт қарады. Коммерциялық құпиялар жария етілетін болғандықтан сот отырысы жабық түрде өтті. Сұлтанбеков аса ірі көлемде пара алды деп айыпталған болатын. Енді ол жазасын барынша қатаңдатылған түзету мекемесінде өтейді. Сондай-ақ бұған дейін алған құрмет орденін қайтарып алу үшін президенттің атына қаулы жолданды. Сұлтанбековтен бөлек 8 адам сотталды, олардың ішінде кәсіпкерлер мен қорғаныс министрлігінің экс-қызметкерлері де бар. Сұлтанбеков Қанат Таңатарұлын қылмыстық кодекстің 366 бабының 4-ші бөлімі бойынша және 55 баптың 2-ші бөлімі 3-ші тармағы бойынша кінәлі деп танып, 10 жыл мерзімге бас бостандығынан айыру туралы және өмір бойы мемлекеттік органдар мен мемлекеттік үлесі бар акционерлік қоғамдар мен холдингтерде жұмыс істеуге тыйым салу туралы үкім шығарады.